Жезқазған қаласының тұрғыны үш ғасырлық тарихы бар қобызды көзінің қарашығындай сақтап келеді. Бұл ел аузында аңыз болып тараған атақты Досымбай Итемгенұлынан қалған қобыз. Көненің көзіндей болған жәдігерді саф күйінде осы әулеттің келіні Зипан Досымбаева ұрпақтарына мұра етіп жеткізіп отыр. Мынау ағаштың өзі ескіреді екен. Ескіше біраз отырып, танысып, біліске соң барып, әжей Ақматаға орылған қобызды көрсетті. Жиде ағашынан тұтас шабылып жасалған көне аспап жақсы сақталған. Аттың жалынан керіп таққан еспесі, ысқышы, бетіне жабылған өгіз терісі, айнала бекіткен темір қапсырмасы бәз баяғы қалпында. Ал аспапта айнаның құлақ бұрауы тұсында ерекше ірі шолпылардың болуы, бұл жай емес, ерекше қобыз екенін бірден аңғартады. Осынау құнды жәдігерді 19-шы ғасырда өмір сүрген Досымбай бақсы сыр бойындағы Баржықұл деген шеберге жасатқан. Кейін немересі Жұмаділдаға атаған. 82 жасында қайтыс болыпты. Осы Жұмаділ атам 2 жас па, 3 жас па немересі екен. Сонда айтыпты бұл кісі. Осы қобызды мына Жұмаділдаға беріңдер. Жұмаділда қарттан қобыз баласы Дастанбекке өткен. Ері өмірден озып кетсе де әулеттің келіні Зипан әжей көне аспапты кие тұтып көзінің қарашығындай сақтаған. 1973 жылы Қазақ даласында аңыз болып тұрған соңғы бақсылардың бірі Досымбайдың қобызы бар екенін естіп, Ленинградтан орыс зерттеушілер келіпті. Алайда ұрпақтары өзгенің қолына табыстап жіберуге қимапты. Досымбайдың өзінің киесі бар деп айтылады халықтың аузында. Мүмкін сол себептермен мұражайға өткізбеуі әбден мүмкін. Қобыз, бақсылардың қобызы белгілі бір ерекшеліктермен жасалынады. Ұлытау ойында қобыздың қоңыр үнін күңіренткен Досымбай бақсы кешеге Қорқыт бабадан, Қойлыбай күйшіден қалған дәстүрлі өнерді жалғастырушы. Кезінде қобыз ойнау өнерін шашау шығармай, бізге жеткізген тарихи тұлғалардың бірі осы Досымбай екені ақиқат. Оның әлі күнге аңыз бейнесі зерттеуді қажет етеді дейді тарихшылар. Ал көне қобыз Досымбай бақсыға қатысты ашылған алғашқы жаңалық. Руслан Нұрлонұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.